елорда мен шымкент қалаларында және қарағанды атырау облыстарында карантиндік шаралар қатаңдатылды вирус жұқтырғандардың көбеюіне байланысты ведомствоаралық комиссия осындай шешім шығарды санитарлық эпидемиологиялық ахуалдың одан әрі бау үшін аталған аймақтарда демалыс күндері қоғамдық көліктердің қатынауына тыйым салынады бұған қоса демалыс күндері және мереке күндері сауда үйлері фитнес орталықтары монша кинотеатр ашық және жабық базарлардың білім беру орталықтарының жұмысы уақытша тоқтатылады вакцина алған және соңғы үш ай ішінде коронавирустан емделіп шыққан адамдарды қоспағанда барлық ұйымның сексен процент қызметкері қашықтан жұмыс істеуге міндеттеледі сондай ақ бүгінгі жиында асқар мамин өңірлердің әкімдіктеріне әсіресе маңғыстау батыс қазақстан және ақтөбе облыстарына вакциналау қарқынын күшейтуді тапсырды также поручается сондай ақ барлық өңірлердің әкімдіктері орталық мемлекеттік органдар денсаулық сақтау жүйесінің ресурстарын жұмылдыру оның ішінде резервтік төсек орындарда, дәрі дәрмектерді жеке қорғаныш құралдарын медициналық жабдықтар мен кадрларды қамтамасыз ету бойынша барлық шараларды қабылдауды тапсырамын алғашқы медициналық санитарлық көмекке ерекше назар аудару керек карантиндік шаралардың бұзылуына жол берілмеу үшін барлығын жіті бақылаған жөн